Қайта жаңғырған қазақ мемлекеттігінің ата-бабаларымыз аңсаған азаттықтың тұғыры нығая түскенін әйгілейтін маңызды белес екенін еске сала отырып, Қасым Жомарт Тоқаев биыл қаңтардың алғашқы күндерінде тәуелсіздік бәрінен қымбат деп аталатын мақаласын жариялады. Тәуелсіздіктің 30 жылын шартты түрде 3-10 жылдық белеске бөліп қарастырып, әрқайсының арқалаған жүгі жайлы тарқатып жазады. Қуатты елдің иесі мен кемел халық болу 4-10 жылдыққа жүктелген міндет болса, президент осы жолда саяси-экономикалық реформаларды және сананы жаңғырту үдерісін жалғастырып, заман талабына бейімделген ұлттың жаңа болмысын қалыптастыру қажет екенін айтады. Бұл тұрғыда 2021 жылы атқарылған жүйелі жұмыстың орны бөлек. Сәкен Сейітханұлы президенттің бір жылына шолу жасайды. 21-ші ғасырдың 21-ші жылы Қазақстан үшін саяси реңкпен басталды. Халық мәжіліс пен мәслихатқа өтетін партияларды таңдады, сайлады. 7-ші шақырылым, мәжілістің жаңа құрамы, алғашқы сессия, бірлескен отырыс. Оны президенттің өз ашты. Мемлекет басшысы бірден бізді ауқымды істер күтіп тұр деді. Халықтың тұрмыс сапасын жақсартып, әл-ауқатын арттыру. Жұрт жасанды жетістіктерде емес, көзбен көріп, қолмен ұстайтын нақты нәтижені күтеді. Халық экономикалық және әлеуметтік бағдарламалардың жемісті болғанын қалайды. Біз осы мақсаттағы ауқымды жұмыстарға барлық белсенді азаматтарды тартамыз. Олардың әрқайсысы ел тағдырына әсер ететін шешімдерді қабылдауға өздері тікелей қатысатынын білгені жөн. Қаңтардың соңында президент Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің бірлескен отырысы өтті. Жиында мемлекет басшысы үкіметтің алдында тұрған міндеттерді жіктеп көрсетті. Олар жетеу. Президенттің пікірінше, үкіметтің ең маңызды міндеті кәсіпкерлікті қолдау әрі қорғау. 100 мыңнан астам адам мемлекет қолдауынан тыс қалды. Әсіресе бағдарламаның ауылдағы түлектеріне қаржы жетпей жатыр. Өйткені ауылда банктер мен даму институттарының бөлімшелері жоқ. Сондықтан бағдарламаның қаржы көлемін ғана емес, оның жүзеге асыру ұстанымдары мен тетіктерін қайта қарауымыз керек. Оған білікті микроқаржы ұйымдарының белсенді қатысуын қамтамасыз ету үкіметтің міндеті. Президент атқарушы билікке семіз статистиканың керек еместігін ескертіп айтса да, қағаз жүзінде жоспар орындау тыйылмай тұр. Осыны айтқан мемлекет басшысы сан емес, сапа керектігін айтқан есте. Біз жұмыспен қамтудың жол картасын қабылдап, оған 1 триллион теңге бөлдік. Бұл қаржының 98,2% игерілді. Бағдарлама халықты еңбекпен қамтып, іскерлік белсенділікті қолдау үшін маңызды рөл атқарды. Алайда ондаған және жүздеген мың жұмыс орны ашылғаны туралы ақпаратты тексергенде, ол зейнетақы және салық төлемдерімен сәйкес келе бермейді. Азаматтарды қағаз жүзінде ғана жұмысқа орналастыру белең алып отыр. Көз бояушылық пен түрлі кедергілерді жою керектігін президент жиі айтады. Мәселен, ақпанда мемлекет басшысы прокурорлармен өткен кеңесте көп мәселенің мәніне үңілді. Маңыздысы кәсіпкерлерді түрлі қысымдардан қорғау. Соңғы үш ай ішінде бизнесті қолдау жөніндегі мобильді топқа осындай деректер бойынша кәсіпкерлерден 500-ден аса шағым түскен. Бақылаушы органдардың болмашы себептің соңын нағыз репрессияға айналдырып жіберетін жағдайлары жиі кездеседі. Құжаттар тартып алынады, ал оны кәсіпкерлер айлап қайтарып ала алмай жүреді. Жұмыс істеудің орнына бүкіл қызметкер тергеуде болады. Мұндай келеңсіздіктерге жол беруге болмайды. Ақпанда президент ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 5-ші отырысына қатысты. Жиында мемлекет басшысы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қолайлы орта әрі ыңғайлы жағдай жасау мәселесіне жеке тоқталды. Мойындау керек, біздің қоғамда олар үшін кедергі тым көп. Оның үстіне Қазақстанда ерекше күтімді қажет ететін балалардың саны көбейіп барады. Ал олардың денсаулығын оңалтатын мекемелерге кезек күту мерзімі тіпті жарты жылға созылады. Арбаға таңылған азаматтар үшін де үйден шығу бір мұң. Президент барлық санаттағы мүгедектерді анықтау рәсімдерін жеңілдету керек деп санай. Қазір күтімге мұқтаж адамдардың өзіне тиесілі әлеуметтік қызметтерді пайдалануы өте қиын. Олар онсыз да белгілі нәрсені дәлдеу үшін түрлі кеңсенің табалдырығын тоздыруға мәжбүр. Цифрлық технологиялар мен автоматтандыру дәуірінде мұндайға жол беруге болмайды. Сондықтан жұмыс тәсілін дереу өзгерту қажет.
Мемлекет басшысы сол отырыста қазақстандық жастардың тағы бір проблемасына назар аударды. Ол ойын құмарлық. Бейресми деректерге сүйенсек, ел аумағында орналасқан букмекерлік кеңселердің жылдық ақша айналымы 200-250 миллиард теңгеге жетеді мыс. Жауапты органдар жастарды құмар ойындардан қорғау керек. Балаларды және кәнігі құмарпаздарды ойынға тартқан немесе сондай жағдайға жол берген заңды тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылуға тиіс. Қажет болса, оларды лицензиясынан айырамыз. Наурызда мемлекет басшысы Алматыға барды. Сонда қаладағы өзекті мәселелер айтылып, тиісті тапсырмалар берілген еді. Мен бұған дейін қала орталығында бейберекет құрылыс жұмыстарын жүргізуге тыйым салуды тапсырдым. Бірақ осы мәселеге байланысты арыз шағымның саны әлі азаймай тұр. Бір жылдың ішінде маған 120 өтініш келіп түсті. Атырау облысында қордаланған мәселелер баршылық болса, солардың шешімін табу күн тәртібінен түскен емес. Мәселен, жайықтың арнасы жыл сайын тартылып барады. Бұл онсызда ауыз судан таршылық көріп отырған тұрғындардың уайымына айналды. Несібесін егіннен теріп отырғандардың жайы тіпті қиын. Қасым-Жомарт Тоқаев Ресей жағымен бірлесіп, жайықты құтқару үшін жедел шаралар қабылдауды тапсырған болатын. Бүгінде облыс тұрғындарының бір бөлігі және өңірдегі бірқатар ірі мұнай өндіруші компания Астрахан-Маңғыстау магистральды су құбырының суын тұтынып отыр. Ал ұзындығы 1000 шақырымнан асатын құбыр бүгінде 80%-ке тозған. Бұл бүкіл тұрғынды алаңдатқан, қордаланған мәселе. Оны шешетін уақыт жетті. Үкімет пен Самұрық-Қазына қорына Астрахан-Маңғыстау су құбырын жаңғырту және жаңартуды қамтамасыз етуді тапсырамын. Бізде 2013 жылдан бері ауыл әкімдері мәслихаттар арқылы жанама тәсілмен сайланып келген. Содан Қасым-Жомарт Тоқаев былтырғы күздегі жолдауында ауыл әкімдерін тікелей сайлау туралы бастама көтерді. Бір жылға жетер-жетпес уақытта бұл жұмыс жүзеге аса бастады. Биылғы мамырда сайлау туралы жаңа заң қабылданды. Осы құжат негізінде әкімдердің денін халық сайлады. Бұл шағын ауылдар мен ауылдық округтердің, ірі кенттердің және аудандық маңызы бар 50-ден астам қаланың әкімін тұрғындар сайлайды деген сөз. Тамызда Тараз маңында жарылыс болды. Қайғылы оқиғаға президент назар салып, орталық және жергілікті органдарға уақыт оттырмай жедел қимылдауды тапсырды. Ең бірінші міндет ауыл тұрғындарын өз үйлеріне қайтару, сосын апаттың себебін анықтау. Премьер-министрдің орынбасары жиыннан шыққан бойда Таразға аттанды. Президент оған жаңадан құрылған ведомствоаралық мемлекеттік комиссияны басқаруды тапсырды. Қаза болған азаматтардың отбасын әлеуметтік қорғау және зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсету үшін барлық қажетті шаралар қабылдансын. Бұл мәселе премьер-министрге Асқар Ұзақбайұлына тапсырылады. Денсаулық сақтау министрлігі төтенше оқиға салдарынан жарақат алған азаматтарға жан-жақты медициналық көмек көрсетуді ұйымдастырсын. Бас прокуратура, ішкі істер министрлігі оқыс оқиғаның мән-жайын және кінәлілерді анықтау үшін сотқа дейінгі тергеу амалдарының мұқият жүргізілуін қамтамасыз етсін. Биыл Маңғыстауды қуаңшылық қысты. Мал қырылды. Ауылдағы ағайын қиындыққа тап болды. Үкімет ахуалды тұрақтандыру үшін резервтен тиісті қаражат бөлді. Алайда бұл қаржы қиналған шаруаларға мезгілінде жеткен жоқ. Жергілікті әкімдік пен құзырлы министрлік қайта-қайта қағазын түгендеп, құжатын реттеп отырғанда уақыт өтіп кетті. Бұдан да тағы да қарапайым халық жапа шекті. Көмек дер кезінде жетпесе, одан кейін қанша миллиард бөлінсе де қайыр жоқ. Мұны орталықта жергілікті билікте жете түсінуге тиіс. Шұғыл қажет болғанда бюрократияны ысырып тастау керек. Жемшөп қорын арттыру үшін үкімет тезірек жүйелі шара қабылдағаны жөн. Президент қазан айының басында отандық вакцина шығаратын институтқа барып, орталықтың жанынан ашылған жаңа зауытты түгел аралап көрді. Әлемдегі ең озық технологиямен жабдықталған өндіріс орнына бағасын берді. Вакцина өте тиімді. Біз ана гуманитарлық көмек ретінде бұл вакцинаны Ауғанстанға, я болмаса басқа мұсылман елдерінде жібереміз. Вакцина дүние жүзінде мойындалып жатыр. Бұл өте күрделі процесс. Өндіріс шын мәнінде дүние жүзінде шетелдерде мұндай өндіріс жасау үшін 3-4 жыл керек. Біз 9 айдың ішінде ғана бұл жұмысты орындадық. Сондықтан еңбектеріңіз мемлекет жағынан жоғары бағаланады.
Қарашада президент Екібастұз қаласына барды. Сапар аясында мемлекет басшысы моноқалалардың негізгі мәселелерін тілге тиек етіп, қолға алынатын жұмыстардың бірқатарын атап өтті. Соның бірі Шалғайдағы ірі моноқалаларды еліміздің өзге өңірлерімен жалғайтын көлік қатынасын жандандыру. Я уже дал поручение завершить в 2023 году реконструкцию дороги Нур-Султан-Алматы. Мен Нур-Султан-Алматы тасжолының құрылысын 2023 жылы аяқтауға тапсырма бердім. Бұл жол Балқаш қаласының әлеуетін айтарлықтай арттырады. Атап айтқанда еліміздің солтүстігімен оңтүстік арасындағы жүк тасымалына, халықаралық транзитке, сондай-ақ Балқашқа ағылған туристердің көбеюіне әсер етеді. Ал 2024 жылы Жезқазған Қызылорда тасжолының құрылысы аяқталуға тиіс. Бұл Жезқазған мен Сәтбаев қалаларының сауда көлік байланысын нығайтып, жүк транзитін арттырады. Осы секілді шешімдер елдің экономикалық ахуалының артуына негіз болатын аны. Экономика демекші. Осы жылы елдің дамуына негізделген бірқатар бағдарламалар мен жоспарлар бекіді. Солардың бірегейі деп ұлттық жобаларды атасақ болады. Сарапшылар осы жоспар елдің әлеуметтік жағдайының жақсаруына негіз болады дегенді айтады. Сеней, сайып келгенде биыл президент ел үшін, халық үшін қажетті мәселелерді айтып, тиісті органдарға тапсырма берген еді. Орындалғаны бар, орындауды қажет ететіндер бар. Әрине, сол тапсырмалардың нәтижелі болғаны елге құт. Сәкен Сейтханұлы, жеті күн.